Баршаға қайырлы кеш! Мен сіздерге мынандай биокрем, яғни өзіміздің Қазақстанда шығарылған, Шымкент қаласында шығарылған осындай керемет өніммен таныстырғым келіп отыр. Құрамында флорецин және тағы да басқа табиғи, мінекей, құрамдары бар. Бұл деген көптеген ауруға ем: цистит, одан бөлек простатит, көз емдеуге, құлақ емдеуге, бетке крем ретінде жағуға, массаж ретінде жақса да болады. Кімде көздері ауырады, мысалға, кімде көзінде пленка бар, соны кетіреді. Асқазанда кімде жарасы бар, оны да кетіреді. Кімде іш қату, яғни запор бар, оны да кетіреді. По-женскийді да кетіреді. Сосын кейін геморройды да емдеуге болады. Бұның енді ішін ашып, нұсқаулығын оқысаңыздар, енді қаншама аурулардың тізімі жазылған, оның барлығын тізбектеп айту мүмкін емес. Мына бір видеомен танысып шықсаңыздар болады. Мінекей, қаншама қазақстандық өнімдеріміз бар. Бағалары қолжетімді: 8000 теңге мынау, мыналар 6000 теңгеден.